Білмеймін, Хауа ма еді, Ева ма еді, әйтеуір қазір қыздар көп әдемі. Десе де қысық көзді қытай қыздан қазақ қыздың ботадай көз әдемі. Қызыл сары қызынан Еуропаның қара торы қызымның өзі әдемі. Үнді қызы билейді мың бұралып, бәрібір қазақ қыздың белі әдемі. Түріктің Әлпеш деген қатунынан қазақтың келін деген шен әдемі. Біз мұрынды біздің қыз тұрған кезде тау мұрынды тау қызы неге әдемі? Орыстың бетіндегі сепкілінен қазақтың бетіндегі мең әдемі. Жер бетінің қыздарын қатар қойсақ, біздің елдің қыздары ең әдемі.